Жалғастырамыз. Құрылысты заң талаптарына сәйкес жүргізу барлық азаматтардың қауіпсіздік кепілі. Шымкент қаласының қалалық орталық сапалық және бақылау басқармасының талап арызы бойынша Шымкент қаласы Әл-Фараби ауданы Самал 1 шағын ауданы Рысқұлов көшесінің бойында орналасқан 8 құрылыс нысаны заңсыз деп танылды. Меншік иесі Қазақстан Республикасының жер кодексінің талаптары мен Қазақстан Республикасының сәулет қала құрылысы және құрылыс қызметі туралы заң талаптарын өрескел бұзуған соққан. Бұдан бөлек 10 нысан соттың шешімімен заңсыз деп танылып, сот орындаушыларымен орындалуда. Қала тұрғындарының назарына елімізде объектілердің құрылысы Қазақстан Республикасындағы сәулет қала құрылысы және құрылыс қызметі туралы заңмен реттеледі. Заңсыз құрылысқа жол бермеуге шақырамыз.